Ұстаз, бір сұрақ бар еді. Осы қазіргі таңда бізде қазір атеистер бар ғой, Құдайға сенбейтін. Солар алдында айтады, жаңа сенің құдайларың қана, құдайларың болса еді, менің көзіме көрсетші деп. Соларға не деп жауап берсек болады? Дұрыс, Бексұлтан өте орын сұрақ қойды. Жалпы бұл атеистердің қоятын сұрағы ол, жаңа Құдайды көріп тұрсың ба? Яғни материалист, ол көзге көрінетін нәрсеге ғана сенеді олар, Алла сақтасын. Енді екі нәрсе бар, затымен көру бар, әсерімен көру бар. Ақида кітаптарында келтіреді, «Валлаху захирун би күлли шайын би әсәрі сифатихи» дейді. Аллах тағала көрінеді, бүкіл нәрседе өзінің сифаттарының әсерлеріменен дейді. Яғни қандай да бір жаратылысқа қарасаң, Алла тағаланы көресің. Ол қалай? Мысалы, Алла тағаланың затын бұл дүниеде біз көрмейміз. Иншалла Аллах тағаланың затын ол жәннатта көреміз. Ал бұл дүниеде Алла тағаланың істеріменен Алла тағаланы көреміз, сифаттарының әсерлеріменен. Мысалға айталық, Бексұлтанның туылған кезде ағасы Астанаға кетіп қалды. Бексұлтан ер жеткенше ағасын көрген жоқ. Бірақ ағасы Бексұлтан 1-ші класқа баратын кезде оған киім жіберді. Бексұлтан 11-де бітіргенде оны оқуға түсірді. Бексұлтан үйленетін кезде оны үйлендірді. Бексұлтан үй керек болған кезде оған үй салып берді. Бірақ ағасының затын көрген жоқ, ағасының заты Астанада, бірақ ісі арқылы ағасын көріп жатыр, ар жақта ағасының бар екендігін. Міне дәл сол секілді мұсылмандар иншалла Алла тағаланы затын қияметте көретіндігімізге иман келтіреміз, ол Құран кәрімде Алла тағала ашық айтқан. Бірақ мына дүниеде Алла тағаланың затын көрмейміз, бірақ ісіменен Алла тағаланы көреміз. Мысалға айталық, қалай десе, Алла тағала өлтіруші дейді, адамдар өліп жатыр ма? Өліп жатыр. Алла тағала тірілтуші дейді, иә? Күздің күні қурап кеткен көк шөп, көктем күні қайтадан жанданып тіріліп жатады. Сәбилер дүниеге келіп тіріліп жатыр. Алла тағала Раззақ дейді, ырзық беруші дейді. Алла тағаланың мына әлемді жаратқаннан бері қиямет күнге дейін адамдар өзінің ырзығын алып кетіп жатыр бұл дүниеде. Иә, қазақта айтады, бір қозы туылса, бір түп шөп артық өседі дейді. Қараңыз, ырзығын беріп жатыр. Сифатының әсеріменен көріп жатырсыз ба? Ісіменен Алла тағаланы көріп жатырсыз. Сол сияқты Алла тағаланың бәди', иә, үлгісіз бейне беруші деген сипаты бар. Қараңыз. Мысалға айталық, біз ол үлгіге қарап бейне береміз. Сіз Бексұлтанның баласы келіп, әкетай маған сурет салып бер десе, таудың суретін салып бер десе, Алланың жаратып қойған тауына қарап, үлгі алып сурет саласын. Ойынан тауды жасай алмайды. Сол сияқты адамның суретін салатын болсақ та, Алла тағаланың жаратқан затына қарап үлгі аламыз. Талға қарасақ та, қандай да бір жаратылысқа қарасақ, сол Алланың жаратып қойған затына қарап үлгі алып біз сурет саламыз. Ал Аллах тағала үлгісіз бейне беруші дейді. Тауды жарататын кезде басқа жақтан оның үлгісін алып келген жоқ. Адамзатты жарататын кезде басқа жақтан оның үлгі алған жоқ. Тіпті мына бүкіл әлемді жарататын кезде Құдай тағала ешқандай үлгісіз жаратты. Қараңыз. Иә? Ана Европада болып келген бір жігіт бар, Леонардо да Винчидің суретін көрген екен. Сол келіп, таң қалып айтып отыр, ана суретті көрсең живой дейді. Бір адам тірі тұрған сияқты дейді. Мен айтам, біз не деген иманымыз әлсіреп кеткен дейм да, тауға баратын болсақ, оның шыңындағы ақ қары, төсіндегі шыршасы, төсіндегі ойнап жатқан тірі киіктері, арқарлары, аңдары, етегіндегі бұлағы, даласындағы гүлдері, енді сондай картинаның жасаушы бар болу ол заңдылық қой, дұрыс па? Ананта адам салды, мынанта адам салды. Енді осы картинаның жасаушы, тірі картинаның жасаушысы Алла тағаланың шебер екендігіне дәлел етеді. Қараңыздар. Иә? Мен бір атеистке мысал келтіріп едім. Пластмас роза гүлменен жаңағы живой роза гүлді, тірі роза гүлді алып келдім. Жаңағы сонда мынаның иісі бар живойдың, тірінің. Енді мына пластмастың жасаушысы бар ма десем, әлбетте ол китайский, қытайлар жасады ғой дейді. Ал онда мынаның жасаушысы кім? Иә? Мынадан да әсемірақ емес па бұл нәрсе? Сондықтан бұл атеистерге айтатынымыз, Құдай тағаланың бұл дүниеде біз затын көрмейміз, Алла тағаланың ісін көреміз. Сондықтан затын иншалла ол иман келтіреміз, жәннатта жәннат иелерін көретіндігі. Міне оларға осылай ақылменен жауап беруіміз керек.